Сәлем, сәлем! Бұл Алматы қаласында орналасқан Гранд Парк сауда орталығының ішіндегі топ модель қыздарға арналған ойын-сауық орталығы. Дизайны ерекше әдемі. Ақкербез кіре салып өзіне киім таңдап үлгерді. Каусар қызымыз да дайын. Өзіне әдемі көйлекті таңдап подиумда жүр. Бір сұлу өзі. Мына жақта қыз балаларға арналған ойыншықтар, үйлер, машиналар, самолеттер бар, қуыршақтар бар, барлығы қыз балаларға арналған. Әдемі көйлектер бар, кез келген көйлекті таңдап киюге болады. Ақкербездің көзін бояды, ернін бояды, шашын реттеді. Видео ұнаса лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Айтпақшы, біздің Лия Ақкербезге қарап отыр. Енді Ақкербездің ұнатқан коронасын тағады. Сонымен біздің Ақкербез подиумға дайын. Түрінен көрініп тұр, өзі сондай қуанып тұр. Өзіне ұнады. Подиумға шықшы деп қоймай подиумға шығардық. Мынау таңдаған екінші образы. Каусар әдемі көйлек өзіне таңдады. Ақкербез өзіне осындай ыңғайлы әдемі көйлек таңдады. Отыр, суретке түсірем деп қоймай отырғыздым. Содан Каусар екеуі ойнауға кетті. Қыз бала болған соң қуыршақталады бірінші. Оларды киіндіреді, киімін ауыстырады қайта-қайта. Ұнағаны соншалықты соңында кетпейміз деп жылады. Балаларға арналған ойын-сауық орталығынан көптеген видеолар түсіретін боламыз. Лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.